Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде ой сарап. Бірінші қазан күні жылжымайтын мүлік және жер учаскелерінің меншігерлерінің мүлік салығын төлеу мерзімі аяқталады. Міндетті салығын төлемеген тұрғындарды қандай жазалар күтіп тұр? Яғни әкімшілік шаралар. Біз осы мәселе бойынша студиямызға Алматы облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің өндірістік емес төлемдер басқармасының басшысы Олжас Отармырзаны шақырып отырмыз. Олжас Асангелдіұлы, хош келдіңіз. Ассалаума алейкум, арда қазақ. Олжас Асангелдіұлы, енді сіз біздің хабарымыздың тұрақты жаңағы спикері болдыңыз. Өйткені мемлекеттік кірістер департаменті деген ол үлкен бір құрылым мемлекеттік қызметтегі бүкіл әлеуметтік саланың салығын төлетіп, бүкіл кәсіпкерлік саласының салығын төлетіп, бюджет қызметкерлерін айлықпен, мүгедектер мен балалардың жәрдемақыларын беретін осы ақша ғой енді. Сондықтан салықтың дер кезінде төленуі ел үшін өте маңызды, экономикалық әлеуметтік жағдай үшін. Енді сол жаңағы жылжымайтын мүлік салығын тапсыратын күн 1 қазан. Демалыс күнге келіп тұр екен. Бұл жағы қалай болады? Жалпы салық кодексінде егер салық есептілігі, налог отчет дейміз ғой, тапсыру мерзімі, төлеу мерзімі демалыс күндерге, сенбі, жексенбі күндерге түскен жағдайда, мереке күн емес, сенбі, жексенбі күндерге түскен жағдайда ол кісілер жұмыс күнінде төлей алады. Жаңа өзіңіз айтып, мереке күнінде түскен жағдайда да ол кісілер келесі жұмыс күні болады ғой, мерекеден кейін, жексенбіден кейін жұмыс күніне төлейді. Биылғы жылы 2022 жыл үшін 2023 жылдың 1 қазанына дейін төлеу керек етін. 1 қазанды қосалғанда. Биыл демалыс күнге түскеніне байланысты 2 қазан төлеу күні. Сондықтан қазіргі уақытта Алматы облысының тұрғындарына айтатынымыз, төленбеген кісілер өздерінің мемлекеттің алдындағы берешектерін уақытылы төлеу керек. Біздің ата заңымызда нақты айтылған 34-ші бабында, қателеспесем, әрбір Қазақстан азаматы өзінің мүлік міндетті салықтар мен төлемдерін уақытылы төлеуге міндетті. Біз үкімет не қарап отыр дегенше, мен өзім салығым төледім ба деп бір мезгіл өзімізге сұрақ қойсақ, жеке тұлғалардың жалпы төлейтін салығы мүлік, көлік, жер салығы, осы үш ақ салық. Көлік құралдары салығының төлеу мерзімі 1 сәуірді қосалғанда, 2022 жыл үшін 2023 жылда. Бұлай қарап сонда 1 жыл жайдан кейін барып төлейсіз салығыңызды. Ал мүлік салығы мен жер салығының төлеу мерзімі бұл 2022 жыл үшін 2023 жылдың 1 қазанына дейін төлеу керек екен. Бүгінгі күні Алматы облысы 1 жыл 9 ай мүмкіндік берілді дейсіз ғой, былайша. Мүмкіндік берілді. Мүлік салығы, жер салығы неге көп емес? Сонымен қатар мүлік салығы мен жер салығы бір сыныптамаға төленеді. КБК дейміз ғой, бюджеттік сыныптамаға төленеді. Бүгінгі күні Алматы облысы бойынша 340 мыңнан астам жаңағы мүлікке салық есептелді. Оның жалпы көлемі 95 миллионға жуық. Сол 95 миллионға жуық салықтың қазіргі уақытта 63 миллионға жуығын уже төлеп қойды халық. Мен осы бұның алдындағы эфирлерімде де жаңалықтарға бергенде де эфирлерде айтамын, Алматы облысының мүлік пен жер салығын төлеушілер негізі саяси, экономикалық білімдері жоғары, салық мәдениеті қалыптасқан. Мысалы, өткен жылғы берешегі жалпы алған кезде 3 миллион 400 мың теңге берешек қалған өткен жылдан, 2021 жылдан. Бұл дегеніміз біздің салық төлеушілердің белсенділігін байқатады. Қазіргі уақытта енді біз жалпы қазақтар асықпай жүреміз ғой, тойға барсақ та жетте болатын тойға онда барып тұрамыз, бәрібір кеш бастайды ғой. Соғыса осы соңғы аптада жаңағы қалған салық төлеушілер 142 мыңға жуық салықты меншік мүлік бойынша салық төленген жоқ, соның иелері осы соңғы аптада төлейді деп үміттенеміз. Енді осы тұрғындарға мүлік салығын төлеу барысында кездесетін маңызды ақпараттармен таныстыра кетіңізші. Бұл тұрғындарға ең бірінші бізде осы жеке тұлғаларға арналған е-салық азамат мобильдік қосымшасы бар. Сол жерде түсінбейтін жағдайда дегендей жиі қойылатын сұрақтар айдары бар.
ol jerde mülk salığın kalay tödeyimin, kaşan tülüğüm gerek, ösüm pul kalay esepteledi, köl kuraldar salığın kalay esepteyimin, kalay tülüğüm gerek, bükül kerekti, kazakta dedi o, janına kerektiğin bəri var dep. Sonun bəri sol e-salık azamat mobil kosumcasında var. Misal e-salık biznes mobildik kosumcası bul jeke kasıpkerlerimi zantılığa arnalgan. Uyalı telefon kaz 2-nin birinde var. Uyalı telefonmen kez girgen jerden salıklık esepteğin tapsıra alat. Salıkların tölüy alat. Kasıpkerlerimin zantılığa olar. Jeke tulgalar kez girgen uaqta uyalı telefonmen arqalı e-salık azamat mobil kosumcasından. Mınau kadırgı biylgı jılı deklarasiya dedik ko. Deklarasyonun ikinci kezeğinde mügalimdir, dərgər. Bəri osu e-salık azamat mobil kosumcası arqalı tapsıra jatır. Sonumen qatar mülkke de baylanıstı zanlı tulgalardın jaña kommersiyalık maksattağı mülktörüne de sol jerde arnay 790 tapsırğa mümkündük bar. Jalpı aytkan kezde salık tölöşülerge biz barlık mümkündükti jasadık. Sol jerde misal özüñizdiñ, tuskandarıñızdiñ, dostlarıñızdiñ bolsun, kez kelgen tanıstarıñızdiñ kança bir eşigi barın körüge boladı. Jeke säykesindir nömürü iin deymiz go, sonu jazu arqılı mümkündük bar körüge. Sol jerde tülüp tastağa da mümkündük bar. Sonumen qatar misal siz bir jaqa şetelge çıkıp keten bul uaqtta маған жаңағы салық есептілген жоқ қой десеңіз, салық амияна арнайы қосымшасы бар. Осы есалық азамат мобиль қосымшасында салық амияны бөлім бар. Сол жерге сіз белгілі мөлшерде қаражат сақ қойсыз. Мысалы, сіздің жылда төлеп жүрген мүлік, көлік, жер салығына төлеп жүрген салығыңыз 20 000 теңге дейік. Сіз сол 20 000 теңгеге салық қоясыз. 1 сәуірде көлік құралдар салығының мерзімі келді ме, сіздің 15 000 теңгеңізді автоматты түрде өздері сол өзінің КБК-сына, бюджет сынаптама кодына аударып алады. Бұл да халыққа оңтайлы жағдай жасайық деді. Қазақта әмиян дейді ғой, салықта әмиян бұл да. Орысша айтқанда налог кошелек. Сонымен қатар сол жерде бәрін көруге болады. Мысалы, көлігіңіз сіз 2023 жылы 10 ай айдап, мысалы, қазір 42 айында сататын болсаңыз, сіз 8 айға салық төлейсіз. Соны сол жерде арнай калькулятор қызметі бар. Сол жерде есептейсіз. Қандай көліктің, орда көліктің марксымен есептелмейді, қозғалғыш күшімен есептеледі. Қанша аттың күші бар деп жатамын ғой. Иә. Бүгін мүмкіндік жасалды. Бір атам айтқан екен, шай ішіп отырып жұмыс істеуге болады екен ғой деп. Тура сондай жағдай болып тұр. Енді мына көліктің салығы банктің қосымшаларында шығып тұр. Мобильдік қосымшаларында. Мүліктің салығы шыға ма? Сен осындай қарасың деп. 3-4 жылдың көлемі болды. Осы банк қосымшалары арқылы қанша салық төленетіні шығады. Сонымен қатар биылғы жылдан бастап банктер, өйткені оларға да тиімді ғой. Ай сайын сізге төлеу мерзімі жақындағаннан, мысалы, сәуірде көлік құралдарының мерзімі жақындағаннан, олар наурыз айынан бастап ай сайын жіберіп тұрады қарыз барларға. Арнайы біз жаңағы солармен интеграция жасадық. Ақпараттық жүйелер алмасу бар, электронды түрде. Қазіргі біз енді цифрлы Қазақстан деп жатырмыз ғой. Негіз жалпы алған кезде біздің Қазақстанның цифрлы өндірісі дейміз, өнеркәсібіміз ол дамып кеткен. Көптеген мемлекеттерде, мысалы, өткен жылы Түркияға барып, кәдімгі мынау карточкаға салатын жаңағы метроға мінсеңіз де, трамвай, троллейбусқа мінсеңіз де, автобусқа мінсеңіз де сол карточкаға салатын ақшаны кезектіріп арнайы өзің терминалдан саласыз. А бізде қазір бәрін телефонмен жасайтын болдық қой. Сондықтан мүмкіндік бар. Естімей қалдым деп айта алмайды. Сонымен қатар әр адамның міндеті борышы дедік қой. Мысалы, жаңа айтып отырмын, қазіргі уақытта Алматы облысы бойынша бір жылда 395 миллион ақша түседі. 340 мыңнан астам мүлік бойынша. Ол да ауданның, оның ішінде ауылдық сельский округтерге түседі. Бұл ауылдың өзіне пайдаланатын қаражаты. Мысалы, басқа да кейбір салықтар республикалық бюджетке, гос бюджетке түседі. Бұл салық таза ауылдың дамуына, мысалы, кез келген бір ауылда жергілікті жерге, Байсерке ауылына түсетін қаражат бұл. Мүлік, көлік, жер салығы. Сол ауылдың жаңа светі, газы, суы соған пайдаланады. Егер енді қарапайым адамдарда шатасулар көп болды ғой. Салығын басқа есепшоттарға, мекемелердің есепшоттарына аударып жүргенде қалай қайтарып алуға болады? Енді сол есалық азамат мобильдік қосымшасында арнайы жаңағы салық әмияны бөліміне кірсе, сол кезде қате кеткен төлемдерді орнына келтіріп алады. Сол жерде бір нүктені, бір кнопканы басасыз, сол жерде қай КБК-ға,
көлік құралдар салығына ма, жер салыққа ма, мүлкіне қайда жіберуіңіз керек, болмаса қаршығыңызға қайтарып алуға да болады. Осыны бірнеше жаңағы бізде танымал блогерлермен тікелей эфир жасаған кезде қарап, тексеріп, көріп, сол жерде көрді. Қалай жаңағы артық төлем бар екенін көруге. Сол жерде артық төлем деген жер бар. Егер көп адамдар білмейді, артық төлемі бар ма, жоқ па, сонда өзіңізге қайтарып алуыңызға болады, болмаса көлік құралдар салығына аударып алуға болады. Сонымен қатар қалай хабарлама бар жатып. Мен өзіме келген хабарламаны осы эфирді пайдаланып көрсетсем болады ғой, иә? Болады, болады әрине. Аха. Міне, мобильді қосымша арқылы маған хабарлама келіп тұр. Міне, хабарлама келіп тұр. А 7412 теңге төлеймін 2022 жыл үшін. Осы жерде барлық ақпарат бар. Қайда төлейсіз, қалай төлейсіз дегенде. Міне, мына төлеймін дегенді басасыз. Болды. Міне, қаяққа қалай төлейтініңіз бәрі мен көрініп тұр. Жақсы, тұр дейсіз ғой. Бәрі көрініп тұр, қалай мен алатындарыңыз. Болды, оның несі? Каспийдің қосымшасында ма, жоқ, есалықта ма? Бұл есалық азаматта да бар. Оны да көрсетсеңіздер көрсетейін. Банктің мобильді қосымшасында бәрінде бар бұл. Енді Олжас Сатарова, жалпы Алматы облысы бойынша қанша салық төлеуін тиіс? Бүгінгі күнге дейін жалпы 2022 жылға салық көлемі қанша? Оның қаншасы төленіп болды енді қазіргі таңда? Жаңа басында сөздің басында айттыңыз, тағы да бір айтып өтсеңіз енді. Тұрғындар үшін қажетті мәлімет әрине. Әрине, жалпы қазіргі уақытта Алматы облысы бойынша 340-нан астам мүлік пен жерге төленген салықтың көлемі 95 миллионға жуық. Ол жеке тұлғалардың жеке тұрғын үйлері бойынша, коммерциялық мақсаттағы емес. Оның 198 мың адам мүлікке төленіп қойды, 63 миллион теңге қаражат бюджетке түсіп қойды. Қазіргі уақытта мен енді мынау жаңағы есалық азамат мобильді қосымшасынан да көрсетейін деп отырмын сіздерге. Мысалы, осы жерде жеке тұлға банкроттығы, жеке тұлғалардың штрафтары не керек және қазақша айтқанда не керектің бәрі бар. Міне, салық амьяны осы неге кіріп көрсін, мысалы, калькулятор қызметі, анықтау күнтізбесі, жиілігі қойылатын сұрақтар, декларация тапсыру, жаңағы электронды сервиске кірсеңіз, міне осы жерде қанша төлем, алдын ала төлемдер туралы мәлімет бар. Осы жерден қарап көре саласыздар. Тек қиындығы жоқ. Ал заңды тұлғалар үшін жаңағы коммерциялық мақсатта. Коммерциялық мақсаттағы төлем емес, жалпы көлемі қанша біздің облыс бойынша? Қаншасы төленіп болды? Мысалы, бір-екі күн ғана қалды дейік. Жоқ, бұл бірінші қазан, сіздер қателеспейік. Тек жеке тұлғалар. Бұл жеке тұлғаларға арналған. Ал заңды тұлғалар 4.90 бар ғой, 4 квартал дейміз ғой. Квартал сайын өздерінің төлеу мерзімімен кезек-кезегімен төлеп отырады. Бірінші кварталда 4-ке бөліп төлейді ғой. Кейбір кәсіпкерлер бар, заңды тұлғалар мен кәсіпкерлер бар, олар жылдың басында 15-ші ақпанға дейін салық декларациясын расчеттарын есебін тапсырады. Одан кейін 31-ші наурызға дейін декларациясын тапсырады. Бұл кісілер заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлер, олар 4 бөліп төлейді, болмаса жылына бір рет төлеуге де құқы бар. Ол бірақ жылдың басында. Біздің бүгінгі әңгімеміз жеке тұлғаларға. Бұл сізбен біз, ағамыз бен туысқанымыз, ауылдағы ағайындар үшін төленген салығы, жалпы көлемі. Жалпы енді жаңағы заңды тұлғаларда арасында да қарызға кіріп жүретіндер бар ма? Жоқ, олардың ондай мүмкіндігі жоқ. Заңды тұлғалардан өндіріп алу жолы оңай. Себебі ол кісілердің банк шоттан жауып тастаймыз ең бірінші. А жеке тұлғалардікін бірден жаба алмаймыз. Енді төлемеген жағдайда не болады? Мысалы, өткен жылы жаңағы есептелген салықты 21 жылы жаңағы 3 миллион 400 мың ғана қалды деп отырмық қой, оның қалуы да біздің салықтық әкімшілендірудің дұрыс жолға қойылғандығы және салық қызметкерлерінің табанды жұмысының нәтижесінде солай болып отыр. Өздігінен салықты ешкім төлеуісі келмейді. Негізі қарыз алған жақсы да, қазақ айтады ғой, қарыз. Қазақта бір жақсы сөз бар, қарыз
күліп келет дейді, жылап кетеді деп. Сол сияқты кейде ой келет, кезінде мен мемлекеттік кірістер комитетінде баспасөз қызметін басқарып отқанда, неге осылай деген талдау жұмыстарын жүргізіп көрдім, зерделеу. Сөйтсек, салық төлеу біреудің қарызыңызды қайтару сияқты. Қарыз алғансыз да, қайтарыңыз мен кішкене кешікте тұрайын деген сияқты төлеу. Не беремін, не беремін деп. Мысалы, банктердің кредит алу, оның жолы, оның жаңағы қиындықтары бізден көп болғанымен, олар туралы әлеумет желіге көп шығып қойды, ал халықтық әкімшілерге сын айту көп. Мысалы, халықтың арасында 3 теңгем үшін жеке тұлғаның банк шотын жауып тастады, мүлкімді ареске қойып тастады деген әңгіме желіде есіп жүр, бұл дұрыс емес. Біз бір айлық есептік көрсеткіш 3045 теңгеден асқан жағдайда ғана сот орындаушыларына жібереміз. Мысалы, қазір жаңа айтып отырмын ғой, 142 мыңдай меншік иесі бойынша әлі төленген жоқ қой. Ол кісілер осы апта төлеп үлгермесе, екісінен кейін біз ол кісілерге хабарлама жібереміз. Хабарлама барғаннан кейін 30 жұмыс күнінің ішінде 45 күнтізбелік күн. Жалпы халыққа түсінікті болу үшін 30 күн рабочий күн дейді ғой, елдің арасында біз қазір орысша тұздықтамасақ бір салатқа тұз салмағандай болатын заман болды ғой. 30 жұмыс күні 45 күнтізбелік күнінен кейін ол кісіге тағы хабарласып жібереміз. Мысалы, Бекен пәленше ұлы, Марат түгенше ұлы, Олжас пәленше ұлы, сіздің осындай қарызыңыз бар, соны төлеуіңіз керек деп. Сіз соны төлемеген жағдайда сізге салықтық бұйрық шығарамыз. 45 күннен кейін. Салықтық бұйрық шыққаннан 5 жұмыс күні ішінде. Мысалы, сізге салықтық бұйрықты жібереміз хабарлама ретінде. Ол барған кезде сізге, сіз 5 күннің жұмыс күнінің ішінде төлемесеңіз, сізге мысалы жұма күні барса, жұма, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, 5 күннің ішінде жұмыс алмасаңыз, біз сіздің ісіңізді сот орындаушыларына жібереміз. Сонда қараңыз, бірінші қазан деп айтайық, жалпы халыққа түсінікті болу үшін 15-ші қараша күні сізге жаңа салықтық бұйрық шығарамыз да тағы жібереміз. Сонда 5 жұмыс күні, 2 демалыс күні есептеген кезде 22 қараша айының аяғында ғана біз сот орындаушысына жібереміз сіздер туралы. Осындай осындайлар төлеген жоқ, салықтық бұйрықты арнайы. Электронды түрде барады ол да, қағаз түрінде емес. Қазір бәрі біздің цифрлардың электронды түрде олар қабылдап алады да, сіздің мысалы Олжас Асангелдіұлының болмаса пәленшенің, түгеншенің хабарлама жібереді тағы сот орындаушылары. Сіз сол хабарламаны орындамаған жағдайда олар сіздің бет есебіңіз жауып тастайды, мүлікке, көлікке шектеу қояды. Содан кейін сот орындаушылары 20 айлық есептік көрсеткіштен асқан кезде 3045 теңге ғой. Енді түсінікті болу үшін 3000 теңге деп айтайық та. 40 болған кезде 122 мыңнан асқан жағдайда ғана сізге шетелге шығуға шектеу қояды. Бұны айтып жатқан себебім халқың арасында мен жаңа аэропортта тұрғанымда ұшамай қалдым дегенде әлеуметтік желіде ешіп, ол басқа себептер. Ол салықтық декларациясы болуы мүмкін. Ол болмаса басқа да салықтық міндеттемелері болғандықтан ол кісілерге шектеу қойылады. Мүлік, көлік, жер салығынан қарыз болған жағдайда 3045 теңгеден аспайтын соманы біз өзіміз әкімшілік төлеу жұмыстарын жүргіземіз. Жаңағы ауыл әкімдеріне, аудан әкімдеріне, аумақтық біздің мемлекеттік істер департаментінің басқармалары бар ғой. Сол басқармалардың қызметкерлері жаңағы тізімін беріп, сол арқылы 3045 теңгеге жетпейтін соманы өндіру жұмыстарын жүргізеді. Сондықтан ол кісілерде ешқандай жаңа қорқатын, ойбай мен бүйтіп тастайтын деген әңгіме жоқ. Енді жалпы кешіктірген жағдайда өсе ме бағасы? Әрине, ұлттық банктің бекітілген арнайы өзінің тарифіне сәйкес 0,25 пайыздық көрсеткішпен есептеледі. Бірақ енді мүлік жер салығының өсімпұлы да көп емес. Қазақша айтқан кезде бір әйбетіңізден аспайды ғой, бір үйдің салығы. Бізде салық жалпы Қазақстанда мүлік, көлік, жер салығы өте төмен.
Осы Көсөмәл Сәттібаев деген жазушы, журналист ағамыз Түркияға барған кезде, яқта көлік құралдарына қанша салығын төлейтін кезде, біз мынандай салықты өмір бойы көлікке төлеген емеспіз ғой, бір жылғысын деген. Өйткені бізде өте төмен. Бірақ соның өзінде міндеттемесін, бұл міндеттемес әр адамның. Соны уақытылы орындамаймыз. Мысалы, 36 мыңнан астам Алматы облысының тұрғындары көлік құралдары салығына қарыздары бар. 2 миллиард 400 миллионнан астам. Өткен бір жылда айтып едік қой. Иә. Содан бері де төлетіп жатырмыз. Сот орындаушыларына талапты күшейтіп жатырмыз. Қазіргі уақытта май қызметкерлерімен бірігіп рейдтік жұмыстарды апта сайын рейд жүргізіліп жатыр. Бірақ енді бізде жаңа сарафанды радио дейміз ғой. Ел аузындағы деген сияқты ғой. Иә. Сонымен қай жерде рейд жүріп жатқан бізде олар ол маңмен жүрмейді. Қарызы барлар. Әтті бізде көптеген қарызы бар көліктерді айып тұрағына апарып қойып жатыр. Қашан салығы төлегенше ол көлік жүруге құқығы жоқ. Оған шектеу қойылып болған. Осыған салғырт қараймыз. Содан кейін жаңа таныстарына келіп жатса да бұл көлік құралдары салығы жаңағы пропискіде тұрған жерінде тұрғылықты мекенжайы бойынша барады да кейбір кісілер туысқандарының үйінде тұрып жатыр, оған хабарлама барса мән бермейді. Содан кейін ай сайын ұялы телефонына смс хабарлама барып тұрады. Жаңағы банк қосымшаларына да есалық азаматқа смс хабарлама барып тұрады, бірақ оны төлемейміз. Кейде неге деп ойлаймын да, ұлтқа жұртқа қызмет ету білмен емес мінезден деп Әлихан атамыз айтпақшы, салық төлеуді ол ең бірінші міндет қой. Кез келген Қазақстан Республикасының азаматы ең бірінші салығымды төледім ба деген сұрақ қой сөзіне. Екінші, бізде жалпы Қазақстанда қоғамдық бақылау. Біз айтамыз да, Америка дамып кетті, Англия дамып кетті дейміз да, оны дамығанда жеке адамдар дамытқан жоқ, бүкіл халық дамытты. Мысалы, Англияда бір кездерде біздікі сияқты жолды сапасы жөндейтін болған. Содан не істейді халық? Келе жатады, шұңқырларға түсіп қалады, ходовой дейміз ғой жаңағы. Дөңгелегі жарылады, басқа да жағдайлар болған кезде олар алады да адвокат. Соған мәселені айтады, ол өзі арқылы жұмыс атқарады. Бізде жаңағы қорғаушы дейміз ғой, қорғаушылар оның құқығын қорғап, оған жаңағы балон жарылып қалма. Мысалы, балон осы былай айтайық, бір 10 мың теңге тұрады деп айтайық. Оның 10 мың теңгесін өндіріп береді. 200-300 мың теңге материалдық шығын өндіріп береді. Сонымен бірге қорғаушыға беретін қаражатты да сот өндіріп береді сол компаниядан. Енді ол компания бір рет соттан жеңілді, екі рет жеңілді, үшінші рет жеңілгеннен кейін басшысы не дейді? Бригадир айтады, жолың сапасыз болатын болса, шығын сенің өзің айлығыңнан ұсталады дейді. Өзің мойныңда. Бұл жағдай одан кейін сол жаңағы жол жөндейтін мекеменің прорабы, бригадирі, жұмысшысы не істейді? Сапалы жөндейді. Сондай қоғамдық бақылаудың арқасында Америка, Англия, Жапония, Корея дамыды. Бір күнде жеткен жоқ та ол кісіше. А бізде азаматтық бақылау деген, мысалы, түбіртек бермеген жағдайда хабарлаңыз, осы дүкен түбіртек бермейді деп. Осы бойынша Атамекен кәсіпкерлер палатасы бірнеше жыл қатарынан көлік Иә, тіреушек машина туал деген немен түбірдегі талап етті, көлік туал деп. Менің есімде, мен сол жаңағы баспасөз қызметін басқарып отқан кезде осы Алматы облысы Байсерке ауылының тұрғыны ұтып алған көлікті. Бірақ біздің қазақ бұны алған батпан көлік деп, енді ол кісі ерінбей бір 3000-ға жоқ шек жіберіп отқан ғой. Оның алдында ай сайынғы жаңағы нәтиже бойынша қысқа толқында пеші туып алған оның алдында. Мысалы, бір кісі сол кезде қателеспесем 125 мыңға жоқ түбіртегі жіберген. Бар жұмыс сол түбіртегі жіберумен болған, бірақ өкінішке орай бірнеше сыйлықты туып ала алмады. Сосын мен Атамекен кәсіпкерлік палатасының басшысына шықтым. Бұл кісі ең көп түбіртегі жіберген кісі ғой, еңбек бағаланып жүрген оңай емес қой. Иә, сол кісіге жүрген жеріндегі өз сауда жасаған, өзгенің сауда жасаған шектерде жіберген ба білмейміз енді.
жаңағы кәсіпкерлер палатасының төрағасымен сөйлесіп, кесіп жүргіз арқылы осы арнайы планшет жібердік. Бірақ жалпы сол кезде мен бір таң қалдым. 30 жарияланды, 3 күнге ғана осы хабарласып тұр ғой. Мен әлі планшетімді алған жоқпын дейді. Сендер өтірікшісіңдер, елді нағып алдайсыңдар. Мен де кешіріңіз. Біз сізге Атамекен кәсіпкерлер палатасы сізге арнайы заказной поштамен жібереді оны. Ол енді бір апта, одай бір 10-15 күн күтуге болатын шығар. Сабыр түбі саралтын дейміз ғой деп. Сондықтан әртүрлі жағдай болып жатады. Бұны айтып отқан себебім, қазір де дүкендер көп түбіртек бермейтін. Осы түбіртек бермеген жағдайда біздің ресми сайттарымызда, әлеуметтік жаңа Instagram, Facebook, Telegram каналдарына жазылған қай ауданның салық төлеушілері осындай жағдай болғанда қайда қалай хабарласуға болады? Видеоға түсіріп аласыз. Мысалы, Олжас дүкені. Болмаса Бекен дүкені, Абай көшесі 141-ші үйде орналасқан, маған осындай түбіртек берген жоқ деп видеоға түсіріп аласыз да жібересіз. Бұл біріншіден сол көздері жаңағы арнайы азаматтық бақылауды дамыту мақсатында әр саң бұзушылық анықталған жағдайда сіздің ұялы телефоныңызға 1000 теңгеден байланысқа түсіп тұрды. Бұл қаражатта елді ынталандыру салықтық азаматтық бақылауды дамытудың негізгі құралы болған. Бірақ соның өзінде де жаңағы біздегілер кейде жібердім, маған жаңағы жауап берген жоқ деп, сіздердің жіберген әр ақпараттарыңыз, әр шағымдарыңыз бәрі қаралады. Бірақ та сіз мәліметті толық толтырып жіберуіңіз керек. Ол болмаған жайда ол жарамсыз болып қалады. Сіздің қай дүкен екенін жазасыз, осы дүкен маған түбіртек берген жоқ деп жібере саласыз. Біз оны қайдан анықтаймыз, қай дүкен екенін? Иә, мәлімет жоқ дейсіз ғой. Мәліметтер нақты түрде. Сондықтан осы эфирді пайдаланып айтқым келіп отқаны, жалпы түбіртек талап ету ол бюджетке түсетін қаражатты молайын алып келеді. Бізде онлайн бақылау кассасын аппаратын шығардық. Ол неге керек дегенде, түскен мәліметтерді біз камералық бақылау тексеру көп болып отқан жоқ. 3 жыл бойы біз халыққа, жеке кәсіпкерлерге мораторий бердік. 3 жыл бойы салық төлеген жоқ, 3 жыл бойы тексеру болған жоқ. Биыл президентінің тапсырмасына байланысты 4 жыл тағы да тексеру жоқ. Бірақ халық босанып кеткен, менің өзім түбіртек талап етсем, білгеніңді істеп ал деп қарап тұрады. Мен айтамын, сіз беруге міндеттісіз. Сағаттап күткен кездерімізде болды. Кейде ойланып, осы маған керек пе деп. Мысалы жаңа айтқан Әлихан аталарымызда Тұрар Рысқұлов, Мағжан жұмаев халыққа күн түн еңбек етті ғой. Халықтың мысалы сіз беке, өзіңіз дүкеннен түбіртек талап етесіз ба? Каспиге перевод жасайсыз, а жарайды деп жасайсыз да кетіп қаласыз. QR мен есептеп QR мен төлейсіз. Болмаса мына нөмірге дейді, кез келген дүкенге барсаңыз нөмір жазылып тұрады астында. Пәленше түгінші деп ақша жазылып тұрады. Соған перевод аудара салыңыз дейді, аударамыз да кетеміз. Ол аударым жасаған күннің өзінде сізге түбіртек беру керек. Ол кейбір жерлерде түсінемін, интернет істемей қалады, сондай жағдайлар кездесті. Мен ол кезде аударамын, бірақ түбіртекті 5000 теңге аудардым ба, зат алып, сол 5000 теңгеге түбіртекті алып кетемін. Бақылау касса машинасына ұрылған ақшаға, жаңағы суммаға, ол салығын төлейді. Салық та көп емес, 1.5% ғана табыс салық төленеді. Сонда неге біз осыдан қашамыз салық төлеуден? Егер сіз балаларының, немерелерінің болашағы жарқын дейтін болсаңыз, барған жеріңізде түбіртек талап етуге міндетсіз и солай жасауымыз керек. Біз сізге міндеттей алмаймыз, міндетсіз деп. Бірақ сіз өзіңіздің міндетіңіз ғой азаматтық. Әйбір азаматтық танытайықшы дейміз ғой, сол сияқты болу керек қой деймін. Салықты өтедім деп пе? Енді Олжас Хасангелұлы жақында ғана 15-ші қыркүйекте салық декларациясын тапсыру мерзімі аяқталды. Қазіргі жағдай қандай статистика бойынша? Әлі жүргендер бар ма? Оларға қандай шара қолданылады? Бұл жерде бізде нақты берілген мәліметтерді уәкілетті орган дейміз ғой, мысалы облыстық білім басқармасы, облыстық денсаулық басқармасының берген мәлімет бойынша түгел қамтыдық. Қазіргі уақытта 250 нысанда екінші кезеңде 111 мың адам тапсырды. Бізге берілген мәліметтердің ішінде ол артықтау болып тұр. Себебі жұмыс орны
Алматы қаласында жұмыс істеп жатқандар бар ғой мысалы. Қарасай ауданынан, Талғар ауданынан, Іле ауданынан қалаға барып келіп жұмыс істеп жатқандар бар. Енді Олжас Асангелдіұлы, сарықалы сұхбатыңызға, сүбелі сөзіңізге ризамыз әрине. Уақыт бөліп келгеніңіз үшін алғыс айтамыз. Құрметті Алматы облысының тұрғындары, салықты дер кезінде төлейік. Ол өзіміздің балалардың, әке-шешеміз зейнеткер болса, солардың берілетін төлемдер. Сондықтан 1 қазанға дейін әлі де уақыт бар. Одан кейін де сіздерге хабарлама келетін маман айтты. Сондықтан әр салық салынбаған жол, салынбаған мектеп екен ескерсеңіздер деген үміттеміз. Құрметті көрермен, эфирге берілген уақыт осымен аяқталды. Келесі жүздескенше.